қуаныштымын. Жаңадан группада естіліп тұрсыз, естіліп тұр барлығы, барлығы естіліп тұрса жақсы. Онда мен кішкене дауысын тағы да күшейтейін. Өте қуаныштымын. Мен тісім жаман көрініп қалатын. Ужас. Мен тісім бұдан түзетуім ғой, негізін ал пластмасс тастап берген. Нем бәрін егіп тастады тісімді. Шек қисқып тастаған ғой. Күйеуім айтады, сен өзіңсің әдемі еді ғой деп. Сол айтпақшы. Барлықтарыңызға қайырлы кеш. Қалдарыңыз қалай? Мен танымайтқан кісілер болса, бірінші рет көріп отырған қыздар болса, мына жерде тек біздің команда. Менің есімім Нұргүл болады. Мен Астана қаласында тұрамын, 3 баланың анасымын. Осы бизнесті жасап жатқаныма қыздар ровно қазіргі таңда 2 жыл 2 ай. Барлық адам секілді бұл компанияға, бұл жерге мен де мүмкіндік іздеп келгенмін. Қазір сол бизнестегі мен сіздерге ең маңызды, оны миллион жерден айтқанымен ол күнделікті жасалу керек зат болғаннан кейін қыздар, оны айтып жаңағы артықтығы жоқ деп ойлаймын. Мен сіздерге сол настрой қалай болу керек, бизнесті қандай күш-жігермен бастау керек, және 3 шартты мен сіздерге өте қысқаша түрде айтып беремін. Өйткені балам несі неғып жатыр, құлағы ауырып жатыр. Сосын сол құлағы ауырып жатқан себептен мен 1 сағат қана сіздерге өтетін боламын. Сондықтан да қыздар, мен мынау комментарий оқымаймын, бірақ комментарийді мен өшіріп қоятынмын ғой постоянно. Сөйтсем, оказывается, комментарияны өшіріп қойға болмайды екен. Комментарияны өшіріп қойға деген сөз отзывтан қорқады деген сөз екен ғой. Мен отзывтан қорқпаймын ғой. Мен біреуді жылатып тастап кеткен жоқпын. Мен өзімнің айтқан затымды орындамай кеткен жоқ емеспін. Сондықтан да мен комментарияны өшірмеймін. Бірақ сіздердің комментарийларыңызды оқымаймын. Жақсы заттар жазып жатқандарыңызды көріп отырмын. Өте қуанып тұрмын. Міндетті түрде сабақ сақталады. Ондай болса кеттік, Мені барлықтарыңыз танисыздар, танымайтын болсаңыздар, есімім Нұргүл болады. Осы жердегі енді барлықтарыңыздың жоғарғы спонсорларыңыз боламын. Сіздерге өте маңызды проблема болған кезде, ситуация болған кезде спонсорларыңызбен бірге ақылдасып, маған шығып айтсаңыздар болады. Мен барынша шешуге, сіздерге болсуға әрқашан дайынмын. Енді қыздар, осы бизнесқа келген кезде мен сіздердің комментарийларыңызды оқымаймын, бірақ өшірмеймін, жарай ма? Барлығы біткеннен кейін комментарияны оқырмын. Қадар қазір мен комментарийға оқысам, былай отыра беремін комментарийға қарап. Сондықтан да 10 минуттай уақыт қалдырамын сұрақ жауапқа. Сол кезде сұрақтарыңызды маған қоярсыздар, Мен кішкене жай сөйлеп жатқан сияқты болып көрініп жатырмын сіздерге. Мен өзім қатты сөйлеп жатырмын ба? Қалай болып жатыр? Ешнәрсе естімей, ешнәрсе отырайыншы. Осы бизнесқа қыздар, қазір сіздер барлықтарыңыз мүмкіндік іздеп келдіңіздер, өмірімді өзгертемін. Осы қиыншылықтан шаршап кеттіңіздер, барлықтарыңыз қарыз, кредит, это вообще ужасный нәрсе. Мен оның барлығынан басынан өткем. Сондықтан да мен сіздерге ең бірінші айтқым келетін зат, қыздар, ең бірінші ми дұрыс болу керек, қыздар. Сен миллион жерде, мына жерде қыздар, ақша да бар, барлығы шындық, 100% бизнес бар, товарообороттан төленеді ақша, ортамызда товар бар, шведский продукты, шведский бизнес, жаңағы наследство қалатын лидер тәрбиелесеңіз бизнес деп миллион жерден сіздерге айтып, шайнап ауызға салып берген күннің өзінде, егер сіздің өзіңіздің миыңыз дұрыс болмаса, сіздің настройыңыз дұрыс болмаса, сіздің наставнигіңіз дұрыс болмаса, егер сіз өзіңіз дұрыс болмайтын болсаңыз, қыздар, бұл бизнесте ешқандай жетістікке жете алмайсыздар. Түсініп отырсыздар ма? Сондықтан да ең бірінші, қыздар, мен сіздерге айтқым келіп отырған бұл жерде өздеріңіздің миларыңызды, сана сезімдеріңізді, түп саналарыңызды реттеңіздер. Мысалы, мен осы бизнесқа келген кезде өте қиын жағдаймен келдім, например, енді Қазақстандағы қазіргі 70-80% адамдардың өмірін кешіп келдім, қыздар. Енді Астана қаласында тұрғандықтан, енді жас семья болып есептелмесек те, сол жас семьялардағыдай қиындықпен келдім, Мен сол қиындық кезінде, мысалы, адамның өмірі былай жоғарыға қарай жүреді дағыны, 70-80-ге дейін барарсың, уже 80-нен кейін төмен қарай қайтасың ғой. Ал мен осы прям 35 жасқа дейін жақсы келдім да, осы 35 жазда мен деп крутой поворот болып төмен қарай түсе жаздадым, қыздар. Прям төмен қарап, барлығы миға байланысты екен ғой.
прям еш нәрсе керек жоқ болып прям шаршап кеттім. Енді айтсам былай айтқан кезде да қыздар, өзімнің сестренкаларым бар, өзімнің туған туыстарым бар, өзімнің ортам бар, достарым бар, өзімнің қоршаған орта бар, коллегаларым бар, барлығының соңында қалдым. Например, да қыздар, мен енді ол нәрсені сіздер қалай түсінетіндеріңізді білмеймін, бірақ ол нәрсе өте қиын, тяжелый нәрсе қыздар. 35 жасқа дейін солармен бірдей болып келесің да, вдруг сенде төмен қарай болады да қыздар. Адам деген алға қарай жүрмей ма 50-60-қа дейін, қыздар, жасайтын жасап, асайтын асап деген сияқты. Ал менде сондай поворот болған кезде мен өте қатты өзімді жоғалтып алдым деп айтсам болады. Өзімді жоғалтып тұрдым да қыздар, қыздар. Мен маған что-то өзімнің рухани құндылығымның жоқ екенін білдім. Менің материалдық жағдайымнан бөтен менің санамда бір прогрестің болғанын білдім. Мен ешқашан артқа қайтқан адам емеспін. Мен ешқашан двоечница болып немесе жұмыстарының арасында соңғы қалған адам емеспін. Ал вдруг осы Астанаға келіп, мен 5 жыл өмірден, қарбалас өмірден, шаршаудан, кредитті төлей алмаудан, ақтай алмаудан, жақсы өмір сүре алмағанымнан, квартираға қол жеткізе алмағанымнан, жақсы машина міне алмағанымнан уже мен шаршап кеттім. Еңбек етпей жатқан жоқ емеспіз, еңбекті етіп жатырмыз. Жолдасым 100 мың, 150 мың теңге тауып тұр, өзім 100 мың, 150 мың теңге тауып тұрмын қыздар. Бірақ қыздар, ол квартираң мен үйіңнен артылмайды. Квартираға төлейсің 140 мың теңге, тамақ аласың 50 мың, 60 мың теңгеге, болды, жоқ ақша. Ар жағындағы комслугаң бар, сенің күнделікті свежий продуктың да бар, болды. Бұл не өмір қыздар? Мен ол өмірден уже бітті, уже менде тым жоқ. Артқа қайтайын десем, ауылға қайту, ауылға қайтатын болсаң, ел жұртқа позор. Енді оны түсінген адам түсінеді, түсінбеген адам түсінеді. Ойбай бола қалам, ойбай тола қалам, ойбай өмірін өзгертем деген Нұргүл Астанаға барып 5 жыл күн көре алмай артқа қайтыпты деген сөз мен вообще қанағаттандырмады. Мен ондайды не хотела, мен қара жұмыс жасасам да үй алам деп сөйтіп ойлап отырғам. Вдруг қыздар, мен миымның, сана сезімімнің төмендеп кеткенін, мен өзімнің миымды пайдалана алмай жүргенімді мен білдім. Мен психологқа бардым. Прям қыздар, мен сіздерге не айтып жатырмын? Барлығы миға байланысты деп. Маған психологқа барған кезде айттым. Мен прям өзімді жоғалтып алғам ғой, кәдімгідей, психушка кәдімгідей, агрессивная, мен ұрысқым келеді, жылағым келеді, айғайлағым келеді, қарыз, кредит, шаршап кеткем. Содан кейін маған психолог айтты, у вас все нормально деді. Ал еркек адамдарға, ол қыздар, мен күйеуім ондай состояниеге түскен жоқ, өйткені мен енді әйел адамға байланысты ғой. Оның мені қытығына тиіп, артық сөз айтып, немесе сен осылай жүре бермекшісің ба, 150 мың теңге мен айлықпен, немене сен бізге 300 мың, 500 мың теңге тауып алып келмейсің, неге мен машинаға отырғызып қоймайсың, неге маған үй алып бермейсің деп деген сияқты мен миын ашқан жоқпын, көп әйелдер сияқты. Неге мен шубымды ауыстырмаймын, неге мен күшті алтындар тақпаймын деп вообще айтқан емеспін. Сондықтан ол ер адам жұмыстан келеді, тамағын ішеді, ұйықтайды, таңертең тұрады, тамағын алады, жұмысқа кетеді, жұмысқа. Оған это нормально болып көрінді. Ал мен уже ішімнен жандым. Менде бәрі алға қарай кетіп бара жатыр. Бүкілі туысымда, туысқанымда, шүкір Аллаға, достарымда енді отсталый болғаным үшін олар кінәлі емес қой, мен ғой отсталы болып тұрған. Мен айттым, мен психолог айтты, менде деп, ол маған тест жасады, өйтті, бүйтті, маған айтты, мен айттым, мен миым ауысқан шығар деп ойладым. Айтты, сіздің миыңызда тұрған еш нәрсе жоқ деді. Сізде просто вот сізде материалдық жағдай не хватает, осыдан сіздің өзіңіздің жоғалтып жатқаныңыз деді. Енді сіз көп ақша табуға әрекеттенуіңіз қажет. Сіз миыңызды зерттеуге. Кеңестікте ақша деген өте көп. Сіз кеңестіктегі ақшаларды қабылдай біліңіз. Сіздің миыңыз қатып қалған. Мен мектептен 100 мың теңге табам, оқушыларды оқытып 50 мың теңге табам. Болды, все, шекара, күйеуім 100-150 мың теңге табады. Бітті деген сияқты сіздің ішіңіздегі миыңыз уже миыңыз қатып қалған деді. Сіз миыңызды көп ақша табуға бақыттаңыз деп, сол кезде ғой, оранжевый тетрадь дегенше, барлықтың құдіреті бар. Сіз егер шын қаласаңыз 500 мың теңгені, егер сіз қаласаңыз миллион теңгені, сіз таба аласыз деген кезде сол жаңғырық менің миымда қойған. Сіз таба аласыз деп. Просто сіз миыңызды соған үйретіңіз деген. Қазір осы жерде қыздар отыр, қыздар. Мен 100 мың теңге жетеді маған 200 мың теңге. Қыздар
қыздар, миларыңызға шектеу қоймаңыздар. Тем более сіздер Арифлеймда тұрсыздар. Маған ол примерно 2017 жылы декабрь айында бардым. Декабрь айының соңғы күндер болатын. Мен жаңа жылды жаңа қарқынмен, жаңа мимен, жаңа оймен бастағым келді. Ол кезде мен вообще мүлдем психологтарды қарамаймын. Мен психологтарды қарауға уақытым жоқ. Мен оларды далбаса деп ойладым. Олардың мінез құлықтарына айтып жатқандарына мен күлдім. Мен сондықтан да өзімнің миымның аз екенін түсінген жоқпын. Бірақ мен сол кезде қыздар қалтамнан 17.000 теңге төлеп бір психологқа 2 сағатқа жазылдым. Мен ол психологты маған өзімнің мектептегі директорым Сафура Сидуали қызы ұсынды. Осы психолог өте күшті, осы психолог миды өзгертеді деп. Сол кезде мен қыздар сол 17.000 теңге ақшамды қиып, сол кісіге психологқа жазылдым. Жеке жазылдым. Мен өте күшті блокнотымда бар еді. Ол телефонымда жоғалып кетті, мен беретін. Сонымен 2 сағат жұмыс жасау арқасында қыздар мен миллиондарға жеттім. Осы 2 сағаттың ішінде қыздар ол менің миымды ауыстырды. Маған ақша жасаудың техникасын үйретті, я қыздар. Мен сіздерге айтамын ғой, сол қолыммен оранжевый тетрадьқа мен ешқандай оны жасырған емеспін. Соны жазыңыз. Таңертеңнен тұрған кезде қыздар, оп, жақсы сөзден бастаңыз деді. Орысшалап айтты барлық нәрсені. Қолыңызды қағыңыз деді. Бүгін мен үшін тамаша күн. Бүгін мен үшін өте ерекше күн. Бүгін мен үшін рекрутты күн. Бүгін менің тек жақсы адамдар кездеседі. Бүгін менің айналам барлығы тамаша болады. Қыздар, миларыңызды реттеңіздер. Мен сіздерге қазір 3 шартты айтып, сойып, шайнап, ауыздарыңызға салып бергенімен сіздер оны миларыңыз дұрыс болмаса мына жерден жұта алмайсыздар. Ал жұтпаған нәрсе сіздің бойыңызға сіңбеген нәрсе, ол сізде болмайды. Сондықтан да ең бірінші миды включать ету керек. Ми бұл жерде. Мен сіздерге Ғайса ханым айтады да, менің өзімнің высший саясат. Қыздар, мимен өсіңіздер, қыздар, мимен өсіңіздер деп. Оказывается, қыздар, мимен өспесеңіздер, Алла сіздерге бермейді, тук-тук. Мысалы, мен 2 миллион теңгені управлять ете алатын болғандықтан Алла маған беріп тұр. Ал сіздер неге рекрут болмай жатыр? Неге мен миллиондар таппай жатырмын? Неге мен звание ашпай жатырмын? Сіздер, қыздар, значит, ми әлі қабылдамайды деген сөз. Баяғы Нұргүлдің миы. Менің ойым бәрі ақ шуба кисе, маған жұрттың бәрі вау деп қарап қалса, мен машинадан түскен кезде мынада биік шпилка киіп алсам, сонымен мен бүйтіп түсіп келе жатқан кезде маған бәрі вау деп қалса деген сияқты. Ал маған қазір мүлдем қызық емес. Маған қазір алтын да қызық емес, маған қазір ақ шуба да қызық емес, маған қазір көк шуба да қызық емес. Қыздар, түсініп жатырсыздар ма? Сол миды маған қыздар осы кітаптарды қарауымның арқасында, спонсорым бақыттауының арқасында, осы Арифлеймнің арқасында мен миым өзгерді. Түсініп жатырсыздар ма? Егер сіз миыңыздың қыздар ұйықтап жатыр, миыңыздың бәрі, сол миларыңызды қозғаңыздар. Миларыңызды. Жаңа, мысалы, мен сіздерге айтып жатырмын, ақша жасау техникасын жаса. Егер сіз ол ақша жасау техникасын жасасақ не болады дейтін болсаңыздар, қыздар, еш нәрсе болмайды. Егер қыздар сіздер үйді, мысалы, әйел қазір сізден басталады да, мысалы, қазір тазалықтан басталады, ми тазалығы. Ми тазалығы, үй тазалығы, ой тазалығы, я қыздар. Міне, орныңыздан қазір тұрыңызда, баланың барлығы ұйықтағаннан кезде үйді жинап бастаңыз. Үйдің барлығын жинап тастаңыз. Үйді адыраспанмен аластаңыз. Үйді тұзбен аластаңыз. Например, да қыздар, миыңызды тұзбен аластаңыз. Ванный тұзға жатыңыз. Ванныға тұзды толтырып салып алыңыз да, бір пачка жылы суға, енді кішкене өзіңізге ұнаған температура, ыстық болмау керек. Тұзды салып жатыңыз тұздың ішінде. Миыңыздың бәрін реттеңіз. Басыңыздан адыраспанды, шайтан, пайтан сізді ардап, албап тұрған нәрсенің барлығын жоққа шығарыңыз. Вот сол кезде сіздің жолыңыз ашылып бастайды, қыздар. Үйдің бәрі тап-таза болу керек, мұнтаздай болу керек. Миыңыз таза болу үшін жан-жағыңыз таза болу керек, қыздар. Түсініп жатырсыздар ма? Мен қазір, мысалы, қазір группамды сағат 2-де жатқызам, мен 3-ге дейін үйімді жинаймын. Барлық жерлерді қыздар ысыпырамын, пол жуамын, мусорлардың барлығын жинап шығарып тастаймын. Бірінші локтап жуып шығамын, содан кейін тұздап жуып шығамын. Өзім тұзды толтырып алып жатамын, қыздар, да, например. Миыңызды, мысалы, бүгін сізге ауыр күн болды ма, сол күні бәрін құртыңыз. Сол күні, мысалы, партнеріңмен ренжісесің, сол күні мамаңмен сөзге келіп қаласың, сол күні күйеуіңмен сөзге келіп қаласың, сол күні барлығын құртып жойып
ертесіне жаңадан таңертең тұрыңыздағыны душқа түсіп қайтадан бісмілләңізді бастап жаңа мимен бастау керек. Конечно, сіздер ой менде рекрут болмай жатыр, ой менде отказ болып жатыр, ой бұғы миларыңыздың бәрі таза емес. Маған қазір анау отказ береді, мынау қазір мен саған жоқ деп айтады. Сен өйткені миыңа установка жасап тұрсыңдар ғой. Мидағы қыздар установкаға байланысты барлық нәрсе. Түп санаңыз. Мысалы, кімді алып қараңыз? Құралайға барып қараңызшы, не дейді? Бүйтеді Құралай ханым. Жандарым, күндерім, мен сіздерге өзімнің дәрежеме жеткіземін дейді. Мен Құралай ханымды айтамаймын сіздерге қазір өзінің дәрежесін жеткізу үшін сіздерге бүйтіп ақша таратып беріп, міне сіздерге салон ашып, бүгін салон ашып жатыр ма, не ашып жатыр? Міне саған, міне менің семинарым дәл осылай жүргіз, міне менің көйлегім ки да шық Құралай болып деп айтпайды ғой. Миыңызды ретте дейді. Тағы да сұлулық, тазалық, әдемілік, жақсы сөзі, жақсы ой. Ешкіммен ұрыспаңыз, ешкіммен жанжалдаспаңыз, жақсы ойлаңыз деп, қыздар. Сондықтан да барлық сізден басталады. Дәл қазір өзгеріп бастаңыз. Қазір орныңыздан тұрыңызда осы жерде. Алла бісміллә рахман рахим. Міне оларда қыздар нақты. Мен мысалы қарап отырмын да, мысалы психологтар қандай мықты деймін да, мені өзгерткен психологта. Ал сіздерге дайын психолог біз айтып тұрмыз. Еще плюс сіздерге бизнес план ұсынып тұрмыз, плюс сізге продукцияны беріп тұрмыз, плюс сіздерге дайын бизнес планды қолдарыңызда сатып тұрмыз. Почему-то сіздер бізді тыңдамайсыздар. Жанап өтіп жатқан айтады, тазар, жақсы сөйле, жақсы айт дегендерді өліп тыңдайсыздар. Ал біздерге плюс бизнес планмен плюс беріп тұрсақ, сіздер бізді тыңдамайсыздар. Қыздар, ешкімнен артықтығы жоқ. Мен соларға таң қалам. Білейін деймін да. Алла бізге қандай күшті қылып осы миды беріп қойған. Бізге миды Аллаға шүкір деймін да, мен мақтанып жатқан жоқпын. Құралай ханымның да бағынан күшті, енді ол кісінің бағы да күшті да. Например, айтып жатырмын, жұрттың бәрі танитын болғасын айтып жатырмын. Мақпал ханымна да күшті, ана Жанар Байсемізовадан да күшті. Мен барлығынан айта аламын. Қазақстандағы бірінші қазір королева кім? Одан да күшті бақ беріп қойған ғой біздерге, қыздар. Арифлайым деген бұл бақ қой, қызды қазір. Бүйтіп бізге Алла беріп тұр. Осы жерде мысалы қанша отыр? 461 адам ба? Менің командамда 3000 адам дейікші. 3000 адам бар ғой жаңа тіркелген, менен бастап, иә? Барлығына Алла бақты берген. Қыздар, өйткені қыздар тыңдамайды ғой, қыздар. Чатта ше, мысалы, күніге таргет подробный басады, бай болғысы келеді, мен ақшамды көреді, қызығады, келеді. Бірақ соны қыздар тыңдағысы келмейді, тыңдай алмайды. Татаво қыздар Алла бақты бермей тұр ғой соған ше, или шайтаны түртіп тұр, или Алла бақты бермей тұр. Соңына дейін тыңдасайшы деймін да. Ал соның ішіндегіні избранныйлар сіздер соны тыңдап, мысалы, бір бала өмірге келетін кезде, қыздар, өмір бала келетін кезде, жаңа көп сперматоизоидтар болады ғой, соның ішіндегі екі бала, бір бала ғана аналықпен жанасып, сол бала өмірге келеді ғой. На самом деле ол жерде көп ұрықтар болады ғой да. Например, сол сияқтысыздар ғой сіздер. Өте таргеттен көп, 100 адам, 50 адам келеді, и 3-4 ғана. Сондай бір бағы жанып кеткен адамдар да, сол бағы жанып кеткен адамдар сіздер. Вот, қыздар, сол бақты стадың ба, болды. Мен сіздерге айтпаймын. Психологтың бәрін қара, Құралайды қара, Мақпалды қара, анау кім, номер 1 топ, Снежана Полежаеваны қара, кімді қара, Ирсананы қара, Ғайза ханымды қара, Мерейді қара, барлығын қарай бер, сіздерге ешкім ішіне шектеу қойып жатқан жоқ. Просто қыздар, оны тек қана мен мысалы айтады ғой, ананы да қарап, мынаны да зерттеп, мынаны көріп, ананы шұқылап, мынаны керек жоқ дейді да. Просто іске асыру керек. Оны бәрі тыңдап, Құралайхан үйін тазала деп, ой қойшы, ертең тазалаймын, арғы күн тазалаймын, оны арғы күн тазалаймын. Жоқ, қыздар. Бүгін, қазір, мысалы, рекрут жаса деді ма, қазір. Мысалы, қазір қарап отырам чатта, қарап отырам, 50 адам отыр. Барлығы тостерді алғысы келеді. Тостерді алу үшін 3 адам шақыр деп тұр ғой сізге. 3 адамды 100 балдан шақыр деп тұр. Енді 3 адамды 100 балдан шақырып тостерді алсайшы. Тостерді 3 адамды шақыру арқылы ал тостерді. Ешкім қолын байлап отқан жоқ. Міне қыздар, 3 адамды әдемі өмірге шақыр. Мысалы, мен таргеттен көп адам келіп атқаннан кейін бәрін чатқа тағамыздан общий информация береміз, например.
Ал сіздер олардың жан достарсыздар, жан подружкаларсыздар, сіздер оларға сізді тыңдайды ғой. Мысалы менің бүкіл командамда қарап отырсам, бүкілінің басында подружкам. 2-нің басында жарайды енді сестрам, 3-нің басында Гүлжан подружкам, Гүлжан подружкам, Арай подружкам, 4-нің басында мысалы тағы бір подружкам отыр. 6-нің басында Роза подружкам отыр. 7-нің басында Марго подружкам отыр. 8-нің басында Айжан подружкам отыр. 9-нің басында мысалы да қыздар барлығы подружкам. Мысалы сіздер үшін тұратын, сізді тыңдайтын неужели адам жоқ? Мен өзім мысалы былай айтады ғой қазақта, досына танып біл, адамның қандай екенін досынан сұра дейді, например. Мен мысалы өзімнің подружкам арқылы, өзімнің достарым арқылы мен мақтан алам. Сіздер де өздеріңіз подружкаларыңыз, достарыңыз бар деп ойлаймын. Мектептегі подружкаларыңыз бар, университеттегі, колледждегі, жұмыс жасаған жерлеріңіздегі, енді балалық кездегі, кейін әйтеуір сіз анау-мынау адаммен дос болмайсыздар, қыздар. Сол сияқты барлық сізді тыңдайтын адам бар. Мен таң қалам, келет, тіркелет, ал енді рекрут жасау керек, барлығымыз жабылсақ тез жетістікке жетеміз, қыздар. Міне 2 адам шақырып, 3 адам шақырып, осы тостер алса, маған ешкім сенбейді, маған не? Мен подружкаларым почему-то тез сенді, қыздар. Қыздар, сондықтан да бұл жерде не айтқым келіп отыр? Сізге байланысты. Значит, сіз өзіңіз дұрыс айтпай тұрсыз. Өйткені сіз жақсы адамсыз, сіздің достарыңыз да жақсы деген сөз. Ол сіздің жалғызыңыз күшті болып, сіздің айлаңыздағы адам күшті болмауы мүмкін емес. Сондықтан да құрметті қыздар, ең бірінші тағы да айтамын, мидағы установканы реттейміз. Егер сіз менде рекрут болмайды дейсіз ба? Сіз айтып тұрсыз ғой рекрут болмайды деп. Енді ол қалай рекрут болады? Сіз меніңізге айтып қойдыңыз ғой, менде рекрут болмайды. Значит, сізде рекрут болмайды. Мен сосын не үшін маған күніге хат жазады, 20 қыз. Менде рекрут жоқ. Мен не істейін енді рекрут жоқ болса? Мен сенің үйіңе барып рекрут жасап бермеймін, қыздар. Рекрут жоқ па? Значит, рекрут жоқ. Маған оның керек жоқ, сен рекрут жоқ деп айтқаның. Мен рекрут жоқ болғанын и так командадан көріп отырмын ғой. Ол не надо маған жеке шығып, мен рекрут жоқ деп маған хабарлап. Рекрут жоқ па? Значит, рекрут жоқ. Сен өзің миыңа рекрут жоқ деп. Мен өзім, қыздар, баяғыдан, атам заманнан, баяғыда мен 8 ай отырған кезде мен жоқ дегенде 2-3 адам тіркейтін. Но почему-то біреу жасайтын, біреу шығып кететін, біреу келетін. Бірақ мен айтқан жоқпын ғой, пәленше шығып кетті, мен пәленше жоқ деп жатыр деп мен тастап кеткен жоқпын ғой, қыздар. Мен соным тастамағандықтан, мен соны алға қарай жүре бергендіктен Алла беріп отыр. Сіздер мысалы, қыздар, менің қазіргі бір айлығым 3 миллионның үсті. Например, 21 күнгі доходым 2 миллион 200 мың теңге. 30 күнгі шаққан кезде мақұл 3 миллион деп есептейік. Міне 3 миллион теңге. Мен 3 миллионды таза, мен 30 мың теңгеге зат алам, 30 мың теңгені мен Арифлеймға келсем де, Арифлеймға келмесем де зат алушы едім. Өйткені мен ол жуынатын заттарым, сабыным, шампуньым, мен корейский косметикадан, мен өліп жылап, тамақ таппай жатсам да, мен косметика жағып өлгем. Мен бетіме постоян уход жасағам. Мен баяғыдан бетіме осы Арифлеймға дейін мен мерекейді жағатынмын. И мерекей кейіннен маған уже бетімді құрғатып жасамай кеткеннен, осы Астанаға келгеннен кейін жақпай кеткеннен, менің корейский косметика бар, соны жағатынмын. Мен 28 мың теңге комплектін алып, соны жайлап бүйтіп кішкентайлап жағып, мен 3 ай қолданатынмын. Мен білесіздер ғой, жоқ болған өзі мен бетіме қарап өлген адаммын, қыздар. Әрбір әйел солай қазір. Мен ойламаймын, сіздер жаман болып, сіздің күйеуіңіз қасыңызда жүреді деп. Любой еркекке әдемі әйел керек. Любой еркекке ухоженный әйел керек. Любой еркекке сұлу әйел керек, қыздар. Мен сенің миллион деген оны қызықтырмайды. Сіз көп қыздар маған шашыреді. Күйеуіңіз күшті болып кеткен шығар, күйеуіңіз сізге күшті подход жасайтын шығар, күйеуіңіз сізге күшті болып жақсы болып қарайды. Жоқ, қыздар. Күйеуіңіз наоборот, сіз миллион тапқан сайын жетте отыратын болып қалады. Өйткені оны миллионды ол мысалы біріктір ғой сіздің тауып отырғаныңыз. Номерді біріктірдің, бірақ бәрібір ол сезіп тұр сіздің миллиондарыңыз екенін. Например, қыздар, наоборот, сен одан сайын оған енді миы бар әйел подход жасайсың, чтобы ол ыңғайсызданып қалмасын. Жаным, это біздің наши деньги, бұл сенің машинаң, бұл сенің еңбегің. Сен ғой маған көмектескен, сен ғой маған поддержка берген, сен ғой маған адам тіркеп көмектескен, сен ғой маған жағаласпаған, сен ғой маған ұрыспаған. Сенің арқаң деп, қыздар. Ал сен айтшы, менің арқам, менің ақшам бұл, сен білесің ба, сен мен бұл тауып отқан менікі дейші, қыздар. Айналайын, ақшаң жинадағым дейді любой адам. Түсініп отырсыздар ма? Мен мысалы күйеуім айтады,
сен немене шашың үйтіп кеткен, немене сен шашың бүйтіп кеткен, сен ондай не что-то сен салмағың асып кеткен сияқты, сен тісің что-то дұрыстамаған, кеше мынау пластмасс сап берді ғой кеше маған, пластмасс, сен өзің тісің түзу еді ғой, мына пластмассың неге қисық, сен сөйлеген кезде қисықтың көрініп тұр. Көрдіңдер ма қыздар, менің миллионым керек емес оған, менің әдемілігім керек болмаған. Сен миллион таптың деп күйеуің, ой жаным, ойбай сен миллион тапсың жаным, молодец деп кетпейді ол. Бәрібір сенен требует, сен тамағың тәтті болу керек. Например, да қыздар, сен сұлу болуың керек. Мысалы да, сен шашың, маған айтады, мен шашың что-то қара болып кетті. Біліп отырмын мына қара болып кеткен. Мастерімді ауыстырғам, левой берекке ауыстырғым келген. Например, да қыздар, что-то аяғың қара болып кеткен, аяғың слишком сары болып кеткен сияқты. Сен өзің мастеріңе бармадың ба? Например, қыздар, сен миллион теңгені қызықтырмайды. Бәрібір әйел адам ретінде оның жаңағы нежностьқасы болып қалу керек. Түсініп отырсыздар ма? Сондықтан да бет уход бәрібір жасайсыздар. Я қыздар, сіз бетіңіз әдем болу үшін сіздің асқазаныңыз әдем болу керек, сіздің бауырыңыз әдем болу керек, сіздің жүрегіңіз әдем болу керек. Ол үшін витамин ішесің. Мен осы орифлеймді жасасам да, мен орифлеймді жасамасам да, өзімше витамин ішіп жүретінмін. Витамин С деген аскорбинка ма, сол аскорбинканы жеп, витамин С жеп, ойбай бетіңізге С жақса, С әдем болып қалады екен, Б жақсы болды екен деп мен өзіме қарап жүрген айым. Мен ғана емес қыздар, өмірде мен ғана емес, барлық осы жерде отырған мына 500 адам да сондай. Осы барлық командадағы әйелдердің бәрі сондай. Барлығымыз адамбыз, барлығымыз Алла жаратты, барлығымыздың әке-шешеміз бар. Ешкім жетім жесір осы не емес қой, күлден ауланып келген емес қой. Барлығының тәрбиесі бар, барлығының білімі бар. Просто қыздар, менің установкасы әртүрлі адамдар бар. Біреу айтады, менде болмайды дейді, өзі айтып тұр болмайды деп. Значит болмайды. Біреу айтады, жоқ мен болам, мен бриллиант болам деп. Айтып тұр мені, вот болады. Қыздар, мен анау ақша жасау техникасын айтты ғой. Сіздің миыңыз сенбейді деді. Сол үшін күніге айтуыңыз керек. Мен баймын, мен бақыттымын, мен әлемнің кереметімін, мен баймын, мен бақыттымын, мен әлем кереметімін, мен бриллиантпын, мен президентпін, мен бақыттымын, мен күштімін, айта беріңіздер. Миыңыз сену керек. Ми, мысалы, айтады ғой, бірінші күні, соны да жазуға болады, например, мен бақыттымын, мен баймын, мен әлемнің кереметімін, мен баймын, мен бақыттымын. Бірінші күн 7 күн, екінші, үшінші, төртінші, бесінші, алтыншы күнде 25 рет, вот 7-ші күн демаласыңдар, миллион теңгемен таптым дегенмен қатар қыздар, мен баймын деп жазыңдар, мен бақыттымын деп жазыңдар, мен бриллиантпын деп жазыңдар. Просто жаза беру керек, миға құя беру керек. Сол қолмен жазсаңыздар, оң мидың жаңағы орындайды екен. Мысалы, огород еккен сияқты түсіндірді маған. Көктемде помидорды ектің ба деді. Мен айттым сол кезде. Ол кезде ми жоқ қой, Нұргүлдің миы жоқ. Нұргүлдің миын бәрі кезде ақшу мен көк шу бұтығын. Мен айттым, сіздер қуасыз ба дедім. Сол қолмен жазып, ол оң миыңа оны тоқып дедім, егіп дедім. Сонда ол орындалса ол күшті ғой деді. Ол ақша қайдан келеді десем, оны саған Алла береді деді. Сен не жұмысың бар, қайдан келетінің деді. Алланың өзінің есебі бар деді. Сен миың соған жетсе болды деді. Сол кезде мен, это как деп сонда да түсінбеймін ғой анаған, жылап еңіреп, сөйтсем айтты. Вот помидор деді, помидор, вот именно осылай айтты. Көктемде егесің деді. Ексең деді, күзде соны жейсің деді. Қашан егесің помидорды? Мартта егемін дедім. Мартта егесің. Март, апрель, май, июнь, июльде жейсің деді. Дәл сол сияқты деді. Мы как огород деді. Сен сол қолымен жазып, мына тамырыңмен миыңа барған кезде деді, помидорды қалай егіп күзде жеген сияқты 6 айдан кейін соның жемісін жейсің деген кезде барып, күшті екен ғой, мейлі жасап көрейік деп кеп мен жасадым. Орифлейм еш нәрсе жоқ. Миымды дайындадым. Январь, февраль, март, жоқ, январьдан бастам. Январь, февраль, март, апрель, май, июнь. Мен 100 000 теңге алып тауып бастадым. Қыздар, өзім сауап 100 000 теңге деп жаздым, 100 000 теңге таптым. 500 000 теңге деп жаздым, 500 000 теңге таптым. Миллион теңге деп жаздым, миллион теңге таптым. 2 миллион деп жаздым, 2 миллион таптым. Енді мен 5 миллион тауып жазып жатырмын. Сіздер де қыздар миыңыздың жететін нәрсеге жазыңыздар. Анау аспандағы слишком нені жазып жібермеңіздер, космос бол дегенге. Миға қонымды, миыңыз сізген соған жететін нәрсе жазады. Например, 500 000 теңге. Например, миллион теңге. Я қыздар, сосын кішкене ұлғайтып отырасыздар. Анау 5 миллион, 10 миллион деп жүрмеңіздер, 5 миллион мен енді жазып жатырмын. Вот қыздар, миыңыз сіздің дайын болатын болса,
барлығы болады. Сол үшін қыздар, үнемі қыздар әдемілікке ұмтылыңыздар. Мен бұрын айтатын маған, Нұргүл, осы Арифлеймдегі 3 затты үйренсеңіз болды. Шведский стиль, шведский өмір десе, мен ойлайтын, шведский стиль, жизнь десе, бұл мен фраза деп ойлайтынмын. Бұл өмірдегі жаңағыдегі сөз саптау деп ойлайтынмын да. Арифлейм мысалы, әр нәрсенің өзінің бір саптауы болады, сол сияқты шведский жизнь стиль деген сияқты деп ойлап қалдым ғой. Сөйтсем, оказывается, не так, қыздар. Действительно шведский жизнь екен. Түсініп отырсыз ба? Мен енді қарап отқандарыңыз бар, қарап отпағандарыңыз бар. Мен өзімнің өмірім өзіме қызық ше. Мысалы, менің өмірім қазір шведский стиль. Например, да, Аллаға шүкір, әкеме де көмектесем, әке-шешеме де көмектесем, ата-енеме де шамам келгенше көмектесем, бауырларыма да шамам келгенше көмектесем. Иә, қыздар, Аллаға шүкір, шамам келгенше қайырымдылықтарды да жасаймын. Но, қыздар, мен 2 миллион теңге өзіме таза түседі. 2 миллион теңге, қыздар, менің Астана қаласынан үйімді алдым. Қазіргі таңда компания тегін машинасын берді. Витаминімді ішемін. Тағы не керек? Бетімен НВЧ наборларын жағамын, бет күтімін жасаймын. Таңертең тұрғаннан кейін тек қана әдемілікті іздейміз. Так, бүгін қайда барамыз? Бүгін қай жерде отырып жұмыс жасаймыз? Шведский стиль ма, стиль емес па? Европалдар, мысалы біз шетелдерге бардық қой, кеше неге бардық? Дубайға бардық, Абу-Дабиге бардық, енді Швецияға бардық, Парижға. Сол кезде айтады, бұл жақтың барлығын жұмысын халықтар жұмыс жасамайды. Обязательно барған жерде гид жалдаймыз ғой. 70% халық пассивный доход. 70% халық үйінен шықпайды. Барлығын иммигранттар, шетелден келген, сырттан келген, мысалы Қазақстаннан, Өзбекстаннан, Қырғызстаннан, жаңағыдегі қаяқтағда Африкадан келген адамдар жұмыс жасайды дейді. Ал қалған осы мемлекеттің өзінің тұрғындары жұмыс жасамайды, только наслаждается десе, миым қақпайтын. Ал қазір қыздар сонымен қағып жатырмын. Менде Аллаға шүкір, қыздар, сіздер де оған жетесіздер. Қазіргі таңда, қыздар, мен енді артық айтпайын. Мен жұмыс жасасам да, жұмыс жасамасам да деп даже айтуға даже мен ұялам да, өйткені біз сондай халықпыз. Но на самом деле біздің өміріміз шведский стиль. Мен жасасам да, мен жасамасам да, қыздар, 2 миллион түседі. Не үшін? Өйткені, қыздар, менің командамда осы уақытқа дейін 100 лидер өсірдім. Менің көрінбей жатқан қанша лидерлер бар, ол менің администрацияма қосылмай отқан. Мен прям екінші веткасын 15%-тен асырған, командасын сүйреп, ұйықтамайтын адамдарды өзім жеке тәрбиелеп, жеке ұстап, осылай 100-ден аса қызды солай ұстаймын, қыздар, иә, например. Ал менің ұстамай отырған қыздарым қанша бар да, қыздар? Солардың барлығы жетеді. Например, соның барлығы мені көріп, менің өмірімді көріп, менің команда құрғанымды көріп, менің жаңағыдегі жеткен жетістігімді көріп келе жатыр. Сіздер ойламаңыздар, ой, мен золотамын, астынан золото шықсын, содан кейін барып мен старший золото боламын. Мен старший золотамын, астынан патырлап золото шықсын, сосын жоқ, қыздар. Сіздің жетістігіңізді көргеннен кейін, қыздар, әркім өзіне жауап беру керек. Сіз 22%-ке шығардыңыз ба, оның чатын өтіп беріп тұрсыз ба, оның рекламасына, таргетіне көмектесіп тұрсыз ба, болды, қыздар. Ол да өз сияқты әрекет жасау керек. 2-ші группасын, 3-ші группасын, 5-ші группасын, 6-ші группасын, қыздар. Түсініп отырсыздар ма? Сондықтан да, қыздар, әрекетке берекет. Әрекет еткен адам, қыздар, берекет алады. Ал кім жаман? Спонсор жаман, кім жаман? Компания жаман, кім жаман? Қазақстан жаман, кім жаман? Назарбаев жаман, кім жаман? Отан жаман деген адам, қыздар, ешқашан өсіп өнбейді. Өзі ғана почему-то аппақ, ал елдің бәрі жаман адамдарға. Ал өзінен кінә артпайды. Неге мен жаман деп жатыр? Неге маған ұрсып жатыр? Неге командада спонсорым шырылдап жатыр? Өйткені, мен 150 балл жасамай отыр екем ғой. Мен прямойға кір дегенде кірмей отыр екем ғой. Мен миымды дамытпай жатыр екем ғой. Мен ондай нәрсе ойламайды. Тек команда жаман, команда жаман, өзі аппақ, қыздар. Егер сіз өзіңіз жаман болсаңыз, команда жаман. Егер сіз жақсы болсаңыз, команда жақсы. Мен мысалы мақтанамын өзім командамен. Мен қазіргі таңда, енді сіздерге өтірік маған шын, мен 19 командамен жұмыс жасаймын, қыздар. Мен мақтан десеңдер, мақтаныңыздар, мақтанба десеңдер, мақтанбаңыздар. Мен мамам золото компанияда. Менің 2 сестрам, біреу золото, біреу старший менеджер, қыздар.
Оның барлық қыздар менің екінші, үшінші веткаларым, екінші, төртінші басындағы веткаларым. Олар осы уақытқа дейін мен өзім бауырларым өзі бақылады. Менің бауырларым өзі ешкім сенген жоқ қыздар. Мен олардың миы пока оны қабылдамайынша, мен оларға мен жасап берген жоқпын қыздар. Өздері әрекет жасап атылғаннан кейін, өздерінің милары қонғаннан кейін, менің ақшама Нұргүл 100 мың берші, Нұргүл 500 мың берші, Нұргүл 50 мың берші, Нұргүл 20 мың берші, Нұргүл 40 мың берші деп қайта-қайта айта беруден олар, наверное, ұялды. Олар да оянып бастап, олар да жұмыс жасай бастады. Вот қыздар, сондықтан да бұл жерде қыздар, миларыңыз қабылдағанға дейін ғана мен сіздерге айтпаймын қазір. Дәл қазір тұрдаған барып старший менеджер ашып жібер. Бар да тұрда золот ашты, бар да тұрда бриллиант бол деп. Қыздар, барлық уақыт сәтімен просто соған миды дайындау керек. Сіздің миыңыз қыздар самолетты жасап шығара алады. Сіздің миыңыз қыздар ешкім жасай алмаған нәрсе президентті жасап шығара алады. Қыздар, барлық сіздің миыңызға байланысты. Еш нәрсе жоқ деп ойламаңыздар. Барлық нәрсе бар. Просто сіз оны қабылдамай тұрсыз. Почему Нұргүлде получается? Ойлаңыздар. Почему у Розы получается? Неге Оксанада получается? Неге Арайда получается? Неге Анада получается? Неге Гаухар 104 пісіріп получается? Неге Розада 5 бала получается? Қыздар, например, деп айтып жатырмын сіздерге, қыздар. Неге Құдайдың 23 жасар Жазирада балашылық, шағашылық получается? Өйткені милары қабылдап тұр қыздар. Міне 23 жасар қыз бриллиант ашып отыр. Міне 23 жасар қыз бай уже қыздар. Миллионер уже қыздар. Барлық нәрсе чертіп тұрып таңдайды. Европейский жизнь қыздар. Сондықтан да миларыңызды реттеңіздер. Ешнәрседен қорықпаңыздар қыздар. Батыр болыңыздар, қайсар болыңыздар. Ешкімнің сөзіне сенбеңіздер. Ана көршіңіздің болмағыр, жаңаға кер тартпа, немесе подружкаңызда ондай адамдардан алшақ болыңыздар. Ондай адамдардан қашыңыздар. Ондай адамдар қыздар, неуспешный адамдар. Міне қыздар, успешный адамның артынан еріңіздер. Міне кеше қыздар қараңыздар, рахат күйімді ешкімнен рұқсат сұрамайсың. Маған ешкім еш нәрсе де алмайды. Например, менің күйеуім 2 миллион теңге тауып осы бизнесмен болсыншы, мен мысалы кеше айлығымды алдым да, маған енді мені мақтанды десеңіздер, мақтаныңыздар. Міне бардым да ала салдым. Айфон мен екеуін 850 мың теңгеге ала салдым. Екеуін барып. Бардым даған мына тысыма 700 мың теңгені төлей салдым. Мына 2 темір, мына 4 темір алдында маған әрқайсысын 200 мың теңгеден 800 мың теңгеге салып берген. Мына тістерін бәрін ашып, бүкілінің нервысын алып, әрқайсының қыздар 50 мың. Астанада мен доктор Дент деген, ол өте байлары баратын, ол Қайрат Нұртас баратын, ол Гүлзира баратын, ол Қарақаттың баратын несі. Түсініп отырсыздар ма? Тіс жөндейтін жері. Навалым. Просто медиа чувствовать етуім керек. Қыздар, бір кофе ішсеңіз де қымбат жерден ішіңіз. Бір тіс жасатсаңыз да қымбат жерге жасатыңыз. Бір шаш, мынау бояп бергені, қыздар, мынау бояп берген 20 мың. Ырсасыңдар ма? Мен сіздерге даже скрин жібере алам. Даже мен сіздерге көрсете алам. Аты Жарқын. Жоқ, енді Жарқынға аударған жоқым ғой. Например, қыздар, мен еріккеннен істетіп жатыр дейсіздер ма? Мен өзім бояп алып білмейді деп отырсыздар ма? Жоқ, әлде барып 5 мың теңгеге бояйтын жерге боята алмайды деп отырсыздар ма? Менің миым, мен чувствовать етуім керек богатствоны. Мен байлар баратын врачтың алдында жатуым керек, тісімді көрсетіп. Олар байлардың тісін жасайтын адам мен тісімді жасату керек. Миллионнады пахнет дейді о, миллиондардың иісі шығып тұру керек сізден. Сен, конечно, бейшараның миын ойлап, қош тісті, маған бәрі дайректке жазып жатыр. Нұргүл, сен неменеге тісіңді қандай мен тісімдердің аттары? Бірден анкилоз 220 мың деп отырсыз ба? Анкилозды 180 мың теңгеге жасайды. Анкилозды 150 мың теңгеге жасайды. Анкилозды пәлен теңгеге жасайды деген сияқты маған көрсетіп жатыр. Маған ол керек жоқ. Мен миллиондардың миллионерлер жасайтын жерге жасатуым керек. Алла сондықтан маған миллион беріп жатыр. Мына шашым қыздар, міне еще маған ұнаған жоқ. Мен ұнады деп ойлап қалғам, енді қараңғыда көрініп жатыр. Күйеуім айтқанда, міне маған қарайтып тастаған. Осыны мен
менің фанатымын Димаш Құдайбергеннің. Сол Димаш Құдайберген маған ұнайды. Мен Димаш Құдайбергеннің Дайди Даунын баяғыдан жақсы көремін. Мен ол шетелге шықпай просто мен оның прям еңбек нағыз дауыс екенін білемін да. Мен өзім музыкальный школада оқығам 5 жыл. Мен домбыра шертемін, мен күй тартам. Сондықтан да мен кімнің не екенін білемін, кімнің қандай аша екенін мен өте жақсы білемін. Сосын мен бұрыннан Димашты жақсы көремін да. Соның мастер етіп мен бара салдым. 20 мың теңге шашын бояп берді. Сіздерге қазір көрсетейін. Сөзім аузымда. Сөзім аузымда. Міне. Сенбесеңіздер мен сізге көрсетемін. Міне. Ешкімді алдамайым, бір тиын артық қосып айтпайым, бір тиын жалған айтпайым. Міне 2.172.000 теңге түсті ма? 2.200.000 теңге дейін ба? 2.200.000 теңге. Осы жолым кішкене айыр түсіп қалды, келесі жолы 2.300.000 теңге, 300.000 түскен. Міне 841.000 теңгеге айфонды алдым. Осы қолымда түсіріп отқан. Мечтадан мынау менің мынау бетіне клёнка ма бір нәрсе жасады. Мынау Nike-ны алдым, короче. Я, одан кейін міне 12.000 теңгеге мен ужин іштім. 360.000 теңге енеме аудардым, мамама. Қалбибі деген мен енем. 700.000 теңгеге мен тісімді жасаттым. Міне тістің белгісі тұр ғой, көрдіңіздер ма? Анвардан продукт алдық. Міне. Айнау менің қайырымдылығым. Міне қараңыздар. Таңертең міне сағат таксимен бардым ғой, 800 теңгемен таксимен бардым. Игорьмен, одан кейін әдемі Бақберген қызы 21.000 теңгеге шашым істеттім. 21.000 теңгеге мен шашым бояп берді. Түсініп отырсыздар ма қыздар осыны? Мен осыны 5.000 теңгеге боятуды білмей отыр дейсіздер ма? Мен дәрігіме жазбай қойыңыздар, 21.000 теңгеге неге шашыңды боятасың, 5.000 теңгеге бар ғой деп. Миллиондарды табу үшін сен миллиондарды жарата білуің керек. Миллиондарды табу үшін, қыздар, сенен энергияның, миллион теңгенің адамдарын жасаған адам сізді жасау керек. Димаш миллиардер. Димашты жасаған адам менің де шашымды жасау керек. Міне мен хотела, вот сделала. Түсініп отырсыздар ма? Міне набіреумен қайттым мен таксимен. Вот міне бүгінгі менің. Вот міне қыздар. Так что солай. Сондықтан да солай қыздар. Бір кофе ішсеңіздер де қымбат жерде отырып ішіңіздер. Бір шашын істетсеңіз де, мынау вообще шашым быт-шыт. Ертең мен өзім мастерім істетсе, мастерім де 20 мыңға бойлайтын еді. Мен өлтіреді мен точно. Мен просто Димаш істеткен адамға істеткім келді. Бұл ақмақтық емес, қыздар. Бұл миллионер болудың жолы. Мен миллионер болам, қыздар. Мен миллионердің подходын жасап, миллионердің энергиясын шығарып, миллионерлер баратын жерде барып, миллионер мінген машинаны мініп, миллионерлер сезінген жерде сезінгеннен кейін маған миллиондар келеді. Ал сен мен жаманмын, анау жаман, шашыңыз жандегі ой қойшы айналайын, сол жасатқан жерге барып жасатпай қойдым. Мен 3.000 теңгеге оны боятамын. Ой құрсыншы сол бір кофені 5.000 теңгеге ішкенше одан да 200 теңгеге ішпейін ба деп арыздан, жаман сөйлеп, жаман энергия бөліп, солай жүрсеңіздер, қыздар, ешқашан миллионер болмайсыздар. Миллионер болу үшін, қыздар, миллионердің тірлігін жасауың керек. Ал сен бейшара меймен, қыздар, жаңағы забегалкада жүретін болсаң, және бейшара құсап көрінгеннің қолында жүретін болсаң, барлығы жаман болатын болса, өзің ғана әппақ, өзің ғана ақылды, командада жаман, рекрутта болмайды дейді, жаман ойлай берсеңіздер, қыздар, жаман болады. Мен таңертең тұрам, 5 рекрут деп, 5 рекрут келеді. Тас бөліп берем, өзім бергім келген адамға. Өйткені мен уже артық команда ашуға болмайды. Соответственно, барлығынан Аллаға шүкір 22-ні шығарғам, қыздар. Вот. Сөзіңізбен іс-әрекетіңіз сәйкес келу керек. Мен не үшін шіреніп отырмын? Өйткені мен іс-әрекетім сөзімен сәйкес келеді. Қараптан қарап шіренуге болмайды. Сіздің іс-әрекетіңізбен сіздің тірлігіңіз сәйкес келу керек. Түсініп отырсыз ма? Вот сол кезде болады.
Миллионерлік сезімнің өзі керемет. Дұрыс айтасыңдар, қыздар. Енді дұрыс қой, қыздар. Мен сол бейшара мидан шықтым ғой өзім. Мен бейшараның ойының бәрі андайтын ғой. Тамақ жемеу керек. Бүгін макарон жей салу керек. Бүгін нананы үнемдеу керек. Наны сөйту керек. Наны бүйту керек. Ой, қойшы сол кофтаны киіп жүре берем. Сондай айтқан қыздар. Ал сол бейшаралықпен мен, қыздар, бейшара болып кеткен жоқпын ба? Ал уже мен жаңа ой, жаңа ми, жаңа ұсыныс, жаңа уже барлығы жаңа арты, қыздар. Жаңадан бастаңыздар, жаңа. Егер сіз солай жаман ойлап, жұрттың бәрі жаман, сіз ғана күшті болып отырсыз ба? Значит, сіз жаман, наоборот, айналаңыздың бәрі күшті. Жақсы адамдардың арасында, қыздар, жақсы адамдар жүреді. Жаман адамның жан-жағында, қыздар, жаман адамдар жүреді. Соны ешқашан естен шығармаңыздар. Ойлаңыздар, жан-жақтың адамдары жаман болып бара жатса, значит, мен жаман болып бара жатырмын деп. Содан сразу миларыңызды реттеңіздер. Осы дәрежеге, қыздар, мен миллионды бір жылдан кейін тауып бастадым. 3-ші каталог тіркелдім. 17-ші каталог бриллиант аштым. Уже 2018-дің 2019 январдан бастап мен миллион тауып бастадым. Бірақ сіздер ойлайсыздар қазір, қыздар, енді не істеп қалмаңыздар. Миллион теңге сіздер көп ақша болып көрінеді, қыздар. Миллион теңге көп ақша емес. Миллион теңге тапқан кезде сіздің кредитіңіз жабылады. Миллион тапқан кезде сіздің қарызыңыз жоқ болады. Әке-шешеңіздің кішкене жағдайларын жасап бастайсыз. Но енді жеке өмір болмайды. Уже 2 миллионнан жоғары бастаған кезде, қыздар, уже шведский өмір басталады. Бұл заслуживает. Қазіргі отказ, қазіргі командадағы қыңыр сөздер, қазіргі сізге қарсы болған күйеуіңіз, бала шағаңыздың тамақсыз қалған кездері, күлген адамдар, артыңыздан тартқан адамдар, сөз айтқан адамдардың барлығы, қыздар, уже соның барлығы ұмтылады, заслуживает. Қазір маған мысалы жаман нәрселер айтып жатады ғой, неше түрлі ситуациялар болып жатады, қыздар. Мен оның барлығын білемін уақытша екенін. Сондықтан да, қыздар, мен өзімнің жаным ашитын, мен өзімді мен сияқты болсыншы деген өзімнің жүз лидерімем да, мысалы, ұрсамын, жекеймін, жекесіне шығамын. Енді өзімнің жақсы подружкаларым, мысалы, Марго, подружкаларыма жанын шығарамын. Не езіліп отырсың, тұр орнына, неменеге ұйықтап жатсың, анау-мынау деп, жаңағы өзімнен не қылуы мүмкін, қыздар. Зато, қыздар, олар намыстанып, қамшыланып, ертең мен сияқты болады. Маған мысалы спонсорым басымнан сипап, жаным күнім деп отқан жоқ қой. Бол, Нұргүл, бол, езілме, тұр, Нұргүл қолынан келеді, жаса деп осылай келтірді ғой. Сондықтан да, қыздар, спонсорыңыз сізге тек жақсылық ойлаушы. Спонсорыңыз сізге, мысалы, езілмеші деп жауап бермей қойып сөйтіп жатса, значит, қыздар, ұшыңыздар. Но вообще-то сіздің қасыңызда қазір қиындық болып тұр ма, отбасыңызда қиындық болып тұр ма, қарыз болып тұрсыз ба, кредит болып тұр ма, просто ұшуыңыз керек қой, қыздар, ұшуыңыз керек. Міне қазір Астанаға келген кезде 50 квадрат метр жерге егем. Астанадан Алла маған осы 50 квадрат метр квартира берші, болды деп, подружкам бар тұғын, Бану деген 46 квадрат метрде. Соның үйіне бар бір қызғатын тұғын. Барлық нәрсесі күшті болып көрінетін тұғын. Қызғатынмын, қандай күшті, Бану, осында үй алсам, арман жоқ, күшті, кухнясы да күшті, анау да күшті, мынау да күшті. Барлық нәрседен күшті нәрсені көре біліңіздер. Мен армандамаған ешінші қашан. Осы психологқа барғаннан кейін ғой армандауды еткенбіз. Міне қазір бастамасы бісмілласы 20 квадрат метр үй алдым. Ол маған ешқандай қарыз емес, долг емес, уже алып бәрін төлеп реттеп тастадық. Енді ол менің арманымдағы үй емес, өйткені мен уже Алла қаласа 2021 жылы президент болам деп армандап отырмын. Енді ол точно болады. Алла тек амандығын берсін, командамның амандығын берсін. Мен Астана қаласына өте үлкен әдемі үй салатын болам. Өзімнің армандағанымда үйдің болатын болам. Но енді бұл 4 бөлмелі үйім. Мен 3 бала шағам бар, сондықтан да ол ертең үйлі болады, жайлы болады, бір үй болып тұрады. Ол жер өте жақсы элитный район, осы экспоның маңында. Ол жер ескіріп қалады деп ойламаймын. Сол бір балаға үй болып тұрады. Енді өзімнің армандаған үйімді саламын. Екі жақта да әкемнің, шешемнің үйінде, анамның үйінде, сол екі жақтың да үйін полный біз 2021 жылы Алла қаласа үй салып береміз. Қыздар, мен мысалы айта берем.
бұрын енем айтатын маған, мамам, ой деп күлетін, мен өзім мамам күлетін, не айта бересің деп, болатын нәрсені болмайды. Қыздар, айта беріңіздер. Мен салып беремін, Алла қаласа әкеме 2 машинаны мінгізіп қоямын, 2 жақтың үйін бұзып қайтадан полный салып беремін. Өзіме өте үлкен, мен кімнің үйіне қызығып жүрмін? Модерн стиль, анау Васильевтің үйіне қызығып жүрмін. Васильевтігінде менде өте керемет үй болады. Қыздар, осылай армандаңыздар. Прям жан жүректеріңізбен бірақ көз алдарыңызға елестетіп қойып, мен Васильевтің үйі құсап, былай күшті қылып тұрамын. Сондай өзімнің сабақ өтетін бұрышым болады. Мен сол жерде қасқайып тұрып сабақ өтемін деп, қыздар. Армандаңыздар. Арманнан болады. Арман, мақсат, цель қойыңыздар. Міне мен 21-тегі үйім, өзіме үй салам, әкеме, шешеме үй салам, анамай үй салам. 2 жаққа да үй салып, өзім үйге кіремін. Вот, қыздар. Ал сіздерге ол күлкілі ма, сіздерге ол күлкілі емес па, мен білмеймін. Мен сондай қияйлығымның арқасында болдым. Қыздар, қияй болу керек екен. Айтады ғой, ой, қиял. Я қиял. Армандарыңызға шек қоймаңыздар. Армандаңыздар. Ой, Астанаға көшіп кетіп, тәлі ортасынан, бәйтеректің қасынан үй алып тастап, немесе есілдің жағасынан үй салып тастадым деп армандаңыздар. Вот сол кезде болады. Ал, конечно, жаман нәрсені ойлап, ой, рекрут жоқ, маған спонсорым ұрса береді, менде не получается, о да получается, конечно, ол бриллиант деп отырсаңыз, конечно, еш нәрсе болмайды. Сіз блокты миыңызға қойдыңыз ба, болды, сізде еш нәрсе болмайды. Мен өзімнің қыздарыма қараймын да, осы жеңіске жетіп, осы компанияда аяғынан нық тұрған золотой директорлер, 3-ші командасын көрсетіп жатқан лидерлерім өте көп. Қарасам деймін да, и өздері де, мінездері де, милары да күшті, сондай жеңіл да. Барлық нәрсені жеңіл қабылдаңыздар. Мысалы да, қыздар, қарап отырсам, барлығы позитивный, алға ұмтылып қалған, жақсылық ойлап, жақсылық тілеп, вот, қыздар. Тағы да айтамын, өміріңізді өзгерту үшін миды реттеңіздер. Сіздің миыңызды реттелсе, қыздар, барлығы сізде чеки болады. Енді, қыздар, тақырыбымызға кішкене ауысып кетейін. Осы бизнесқа келгеннен кейін сіздердің алдарыңызға 3 шарт қойып отыр. Енді қараңыздар. Мен дауысым естіліп жатыр ма? Мен, қыздар, оқып жатқан жоқпын еш нәрсені. Я, қыздар, армандар орындалады. Армандар орындалғанда, қыздар, суперский орындалады. Просто, қыздар, жанып жүріңіздер. Мен сіздерге секретімді айтайын ба? Мен жанып жүрдім. Мен Ғайса ханыммен банкетке барғам, сөйтіп ойладым, мен барлығы бриллиант екен деп ойладым. Өзі еш нәрсені білмеймін, маркетинг планды дұрыс түсінбеймін. Әйтеуір анау рост бар ғой біздің, не бриллиант, старший бриллиант, не деген, не дейтін еді. Еш нәрсені білмеймін. Ойладым, барлығы бриллиант, мен ғана 15% деп. Оказывается, барлығы 15%. Ана қыздар дегенің жанып жүр, деп, қыздар. Содан кейін үйрендім, Ғайса ханымнан сұрадым, там бар бриллиант па деп. Сөйтсем, жоға, сізбен бірдей дейді. Кейін барып, ойбай деп сөйтіп барып жандым. Қыздар, прям жаныңыздар. Командаға, мысалы, өзіңіз бір нәрсені ойлап тұрсыз ба, қыздар? Айтып тастаңыздар. Қыздар, рекрут жасағанда андай да мындай, сондай да сондай, давай тұрыңыздар. Мына жеріңізден энергетикаңыздан тық етіп бөліну керек. Түсініп отырсыздар ма? Егер сіздің бойыңыздан тық етіп бөлінбесе, қыздар, еш нәрсе бөлінбейді. Прям нервіңіз шығып, прям тық бөлініп кету керек. Сол кезде сіздер болады, қыздар. Ақша, адам, успешность, успех, барлығы энергетикаға келеді. Сен мыңқиып, таңнан кешкен деп, көзіңді ашпасаң чатқа қарап, рекрут болып жатыр екен ғой деп, қайтадан ұйықтап, үйді тазалап алайын, тамақ істеп алайын, күйеуім ұрсады, мына баламен жұмыс жасай алмаймын, осы да сор болды, Нұргүл де қақсай береді, анау өйтеді, күйеуім бүйтеді, сөйтеді деп өйстіп отырсаңыз, қыздар, еш нәрсе болмайды сізде. Еш нәрсе болмайды. Тартылдап, мен үйді түнде жинаймын. Түнде үйдің бәрін жуып тастап, локпен, тұзбен шайып тастап, пысымылаңыздатып, душқа, ваннаға тұзбен түсіп тастап, ұйықтап, таңертең жайнап тұрып, менде барлық күшті, менде керемет деп, ұшып, қонып, барлығын жеңіл қабылдап, сөйтсеңіздер, сізде болады. Мен 100%, мен айтып жатқан жоқпын, пәленше сөйтіпті, содан кейін сол сөйткеннен кейін соны айтып отырмын, мен көріп алдым. Төленше сөйтіпті, мен содан үлгі алдым деп айтып жатқан жоқпын. Мен прямо өзім соны жасадым. Мен прямо өзім содан өттім. Мен, қыздар, щепетильный адам, мен подругаларым біледі. Менде бәрі чеки-чеки болу керек. Мен, қыздар, мен бір звание жатқан кезде үйім бұғайды. Мен бір үлкен бір нәрсе күтіп тұрған кезде мен еш нәрсеге қарамай қалуым мүмкін. Ал қазір, қыздар, менде бәрі
қабылдадым. Мантымды жасаймын, салатымды жасаймын, праздник қылып жіберемін. Кішкентай нәрсені вау, мына бүгін біз торт жеп жатырмық, мына вау деп. Сіз өзіңізден үлгі алу керек, бала сізден энергетика алады ғой. Конечно, ана жерде жина, мен қызым вообще еш жұмсамаймын. Мен енем басында айтқан, Нұргүл өзінің миына береді. Ертең бір жігітті жақсы көріп қалады, Нұргүл ұрыспа, тиіспе. Өзі сен үйді сыпырып жүрген адам керек па саған? Миы күшті адам керек па? Тиіспе, менің қызыма тиіспе. Мен содан тиіспеймін. Атасы мен әжесінің қызы. Мен мысалы қызым вообще тамақ та пісіре алмайды, енді өзінің п-ларын жасай алады, например, да, әйтпесе Сойталдай қыз 13 жасар. Үйді де қарткып жинамайды. Мен ұрыспаймын оған. Ертең бір жігітті жақсы көріп қалады, Алла бақ берсін басына, біреуге махаббат ұстап қалады. Мен өзім де қатырған емеспін. 2 сестрам болды. Шамалы уже есім жиған кезде үйіме жеңге пайда болды. Мен еш нәрсе істеген емеспін. Мына жолдасым жақсы көріп қалдым. Тамақ та істеп кеттік, кірде жуып кеттік, есін алдында сыпырып кеттік, қамырды жайып кеттік. Мысалы да қыздар, сондықтан да уақыт сәтімен. Еш нәрсеге асықпаңыздар. Барлығы өзі уақыт сәтімен болады. Тек өзіңіз пример болыңыз балаларға. Мен мысалы өйстіп қайдап, жайнап, өліп жатқан балам көріп жатыр. Маған